Армысыз қадырлы көрермен, Жетсу арнасының эфирінде елдегі эпидемиологиялық ахуалға байланысты ақпар беретін бүгін хабары. Өздеріңізге белгілі, елімізде алдағы күндері бірқатар карантиндік шектеулер алынбақ. Осыған байланысты Жетсуда жұмысы жанданатын нысандар, оларға қойылатын талаптар туралы айтамыз. Ал студия қонағы облыстық бас санитар дәрігердің орынбасары Асхат Сәкенұлы. Қош келдіңіз Асхат аға студиямызға. Сәлеметсіздер. Мына карантиндік шектеулерге тоқталмастан бұрын алдымен елдегі мына облысымыздағы эпидемиологиялық ахуалдан бастасақ. Аурудың беті қайтты деп жатырмыз. Иә. Енді жалпы біздің облысымызда бүгінгі күнге тіркелгені 4781 адам тіркеліп отыр. Зертханалық расталған COVID жағдайлары. Оның 4123-і сауығып шықты. Соның ішінде 1563-і ол симптомсыз жағдайлар. Ол жалпы эпидемиологиялық жағдайға келсек, қазір өзіңіз айтқандай, ол біздің бәрім елімізде де, біздің облысымызда да ахуал төмендеп келе жатыр. Енді сонда да әлі жағдайлар тіркеліп жатыр. Бірақ ол тіркелу жағдайлары 12-15 есе төмендеді. Қазіргі таңда облысымызда тәуліктік көрсеткіш 0,4 құрап отыр. Ол дегеніміз енді бірден асса жағдай күрделеніп отыр деген сөз. Енді мына кезең-кезеңімен босаңсыту шаралары қарастырылған. Кешіріңіз Асхатымызда, демек инфекция әлі жойылған жоқ, тек қана өсім төмендеді, тіркелу тәулік бойы күнделікті тіркелу азайды. Елде республика бойынша 0,5% төмендеді деді, е? Ал бізде 0,4%. Бұл республикамен салыстырғанда сәлде болса да төмен. Бірақ сонда да айтып отырым, ол әлі жағдайлар тіркелуде, әлі де карантиндік шаралар ол облысымызда да, елде де әлі сақталады. Бірақ осы президентіміз екі апта бұрын айтып кеткендей, эпидемиология ахуалға қарап, басқа да жағдайларды салыстырғанда, ахуал төмендеген кезде, сол кезде босаңсыту шаралары қарастырылмақ болатын. Енді біз қазір ертен қаулы шығады. Ол жерде мына кезең-кезеңімен қай объектілер жұмысын бастайды, қай объектілер жұмысын әлі тоқтата тұрады деген қаулыда көрсетілген. Енді нақтылай атап өтсек, қазір бізде мына орталықтандырылған сауда үйлері, ашық және жабық базарлар жұмысын бастайды. Бірақ олардың бір шарт бар барлық объектілерге, ол жерде күшейтілген санитарлық дезинфекциялық режим, ол жерде толықтыру 50%-дан аспау керек, ол жерде енді мөлшерінде бір адамға 4-5 шаршы метрден аз болмау керек. Енді өздеріңіз түсінесіздер, ол желдету мәселесімен байланысты. Тағы да айта кететін болсақ, ол мына сән салондары, шаштараздар ашылады, спа центрлер, мына және оқып өтсем, нақтылай косметологиялық қызмет көрсететін объектілер, ол фитнес орталықтары, жаңағыдай мен айтқанда 50%-дан аспау керек. Моншалар мен сауналар, бассейндер жоқ. Бассейндерге уақытша тыйым. Балалар түзету кабинеттері, балалар және ересектер білім беру орталықтары ашылады. Мектепке дейінгі балалар мекемелерінің мына кезекші топтар ашылады. Ол жерде 15 баладан аспау керек. Және ашық алаңдағы аттракциондар ашылады, жұмыстары. Сақтандыру ұйымдары, құрылыс және автобөлшектерді сататын магазиндер және базарлар ашылады. Сонымен бірге гүл сататын фотосалондар, оптика дүкендері,
жануарлар дүкендері, сондай дүкендер, тамақтану орталықтары, ол енді бізде асхана, кафе, ресторандар толықтыруы 30 адамнан көп аспаса, солар ашылады. Олармен бірге енді қасындағы ашық алаңдары да солай. Және барлық мына мекемелерге 80%-дан қызметкерлер аспау керек. Ол шарт қалады әлі де. Ашық ауада және мына спортпен шұғылданатын адамдарға рұқсат. 5 адамнан топтаспай, сондай жаттықтырулар. Және қоғамдық көліктердің рейс аралықтары өздерінің уақыттары бар мөлшер. Ол енді 8-10 минут құрайтын. Енді біз қазір мынандай шарт кіргізіп отырмыз. Таңертеңгі уақытта сағат 6-дан 10-ға дейін және сағат 5-тен 9-ға дейін ол интервал 5 минуттен көп болмау керек. Яғни көліктің санын көбейтуіміз керек. Ол түсінікті ғой, иә? Ал енді басқа уақытта өздерінің графигі бойынша жүреді. Және қоғамдық көлікте отыратын орыннан артық адам болмау керек. Және ол барлық жерде ол енді міндетті шарт мына бетперде киіп жүру. Көлікте де, далада да, барлық жерде. Демек әлі де маска кию, арақашықтық сақтау талаптары сақталады, иә? Иә. Ол арақашықтық сақтау ол өзі біз өмірімізге енгізуіміз керек. Енді бәріміз түсініп отырмыз ғой. Ковид ол мына 17-сімен ешқайда жоқ болып кетпейді. Осы ковидпен біз енді ары қарай да өмір сүруге үйренуіміз керек. Ал енді басқа объектілерге, нысандарға келетін болсақ, басқа оларға осы енді бір апта ма, екі апта эпидемиолог ахуалға қарап, кезең-кезеңімен босаңсыту енгізіле береді. Нақты құжат әлі шыққан жоқ, иә? Нақты құжат міне жобасы дайын. Енді 16 тамыздың 12-сінде басқа қаулы күшін жояды. Содан кейін басқа құжат жұмыс жасайды. Асхат Сәкенұлы, енді қарап отырсақ, жаңа сіз тізіп өткен нысандардан көп біраз нәрселер ашылып жатыр, иә? Індеттің қайта тарап кетпеу үшін бір қатар талаптың қойылғанын айтып отырсыз. Оны қадағалау жағы қалай болады? Қадағалау жағы қазіргіндей мына барлық аудандарда, қалаларда мониторинг топтар жұмыс жасауда. Бүгінгі күні 900-ден астам нысандар және тұлғалар жауапкершілікке тартылған. Бұл жерде енді бәрін бірдей қадағалау мүмкін бе? Барлық енді ол мүмкін емес. Енді әр адам азаматтың өзінің жауапкершілігінде ең бірінші ол өз-өзін сақтау керек және қасындағысын сақтау керек. Ал енді бұл мониторинг топтар әлі де жұмысын жалғастырады. Бұл енді мен жаңа жоғарыда айтып кеттім ғой, 17-сінде карантин бітпейді. Карантин әрі қарай созылады. Бірақ босаңсыту шаралары. Тек қана босаңсыту шаралары, иә. Асхат Сәкенұлы, бізге WhatsApp желісіне келіп түскен сұрақ бар екен, енші кезек берейік. Көкке шығуға бола ма, сенбі, жексенбі? Шығуға болады, бірақ ол жерде топтаспау керек. Бір жанұядан болса, болады. Ал бұлай 3-5 адамнан көп жиналуға болмайды. Енді барлығымыз түсініп отырмыз, өзіңізді жаңағы айтып отырсыз. Ол әлі жұқпа бар, елдің арасында жүр, ешқайда кетіп қалған жоқ, кетпейді де. Сондықтан жаңағыдай арақашықтықты біз қолымызды қайта-қайта жуу, ол талаптарды әрдайым сақтауымыз керек. Гигиеналық талаптарды әлі де сақтауымыз шарт, иә? Асхат Сәкенұлы, енді тағы да бір той томалаққа қатысты басын ашып айта кетсек. Той томалаққа қазір тыйым. Ол келешекте мемлекеттік комиссия қарастыруда. Әзірше тыйым.
салынды. Әзірше тыйым. Отыз адамға да, елу адамға да. Мына жаңағы мен айтып кеткендей, қоғамдық тамақтану жерлерге барғанда да, 30 орын дегеніміз, 30 орын бір семьядан және бір топта келу ондай жоқ. Ол түгел барлығы 30 адамнан аспау керек, ал енді кіретін адамдар ол бірден, екіден ғана топтап болмайды. Түсінікті. Қадірлі көрермен, хабарымызды келе эфирде жүріп жатыр. Қандай да бір сауалыңыз болса, бізге хабарласып қойуыңызға әбден болады. Асхат Сәкенұлы, енді бұқаралық ақпарат құралдарында бүгін Қытай елінде тауық етінен коронавирус табылғаны туралы ақпарат тарады. Ол жаңағы Бразилиядан әкелінген екен. Жалпы бізге осы елден өнім осындай азық-түлік әкеліне ме? Жалпы қазір ол қалай қадағаланып жатыр? Енді өздеріңіз білесіздер, осы коронавирус 90-ның 31-інде тіркелді ресми 19-шы жыл. Осы 20-шы жылдың қаңтарынан біздің барлық өту бекеттері жабық. Бірақ сонда да о жердегі мына кеден жұмысшылары бар, басқа да қызметкерлер жұмыс жасауда. Бұндай деректер енді теледидарда неде шықты, интернетте, бірақ әлі ресми қағазбен түскен жоқ. Бұл енді дәлелденген болса, енді ол барлық құзырлы органдар жұмысын жасайды. Шегара жабық болғанымен азық-түлікке шектеу жоқ қой? Жоқ. Азық-түлікке шектеу. Жалпы бүгін баспасөз мәслихатында бас санитар дәрігер алда вакцина бойынша айтып кетті, иә? Ең алдымен дәрігерлер мен егде тартқан адамдарға салынады деп. Демек, вакцина дайын ба? Вакцина енді барлығымыз теледидардан көрдік қой. Россияда ең бірінші вакцина тіркелді. Оған мына біздің денсаулық сақтау министрлігінен осы тамыздың аяғына таман делегация аттанып барады. Сол жерде барлық шарттарын алу, ол жердің енді барлығымызға мәлім ғой, вакцина шыққанымен оның сертификаттауы, оның мына адамға қауіпі жоқ екені ұзаққа созылатын көп деген нелер бар, тексеретін шарттары. Соның бәрін тексеріп болғаннан кейін ғана біздің министрлік оны сатып алады және енді енгізуге адамдарға егеді. Әлі вакцинаға қатысты нақты бір шешім қабылданған жоқ демеге. Бірақ нарықта алғашқы вакцина қабылданғаннан бастап пайда болған кезде бір кезектің пайда болуы да мүмкін. Ол әрине, қарастырылып жатыр. Әрине, мына енді бәрімізге мәлім ғой, әр вакцина әр екпе, иә, бала кезден бастап бізде кәдімгідей екпе календары бар. Өзіңіздер білесіздер ғой. Сондықтан ол вакцинада ғада бірінші мына мүгедек топтар, аяғы ауыр әйелдер, сондайлар, балалар кіреді. Ал енді содан кейін ол қарастырылады. Вакцинаға қатысты нақты жоспарлар жүріп жатыр, бірақ әлі нақты шешім жоқ. Жоқ, нақты шешім жоқ әлі. Өйткені вакцина әлі бізге ресми түрінде түскен жоқ. Вакцина қандай әсері бар, қалай салынады, қалай қолданатыны әлі бізге ресми келген жоқ. Асхат Сәкенұлы, енді мына вирустың өзіне, коронавирустың өзіне тоқталсақ, соңғы тіркелген науқастарда мутацияға ұшырап жатқандар кездесіп жатыр ма? Жалпы өзгерді ма кодтары, штамптары? Жоқ, ондай ешқандай дәлелдер жоқ. Қандай COVID ең басынан тіркелді, сол келе жатыр. Өйткені біз мына ПЦР әдісі оны растайтын, ол да өзгерген жоқ. Өйткені ол жерде әртүрлі штам болатын болса, оған әртүрлі ПЦР қолдану керек болады. Қазіргі таңда енді қазір түсіп келе жатыр, енді жаңағындай аурушаңдық. Мына қиын түрде ауыратын адамдар да азайды. Енді ол жерде мына денсаулық сақтау жүйесі де үйреніп келе жатыр. Мына әлемдік
тәжірибеде жиналып келе жатыр. Енді бәрімізге мәлім ғой, бұл инфекция жаңадан шыққанымен ешкім бүткіл әлемде бізде дайын болған жоқпыз. Бұл белгісіз танымайтын бір вирус болып шықты ғой. Бірақ коронавирус бұрыннан белгілі. А мына штам, именно COVID-19 деген штам, бұның енді әртүрлі бір симптомды шақыратын белгілері болып көрініп тұр ғой. Бәрімізге мәлім, қанша адамды көрдік. Енді мамандар екінші толқын алда деп жатыр. Құдай бетін ары қылсын. Бірақ сондай жағдай бола қалған жағдайда қазір дайындық жұмыстары қандай? Қазір балаларға өте қауіпті. Оны мына әкімшіліктен бастап, үкіметтен бастап барлық жүйелер қатты серпінді дайындалып жатыр. Өйткені мына біздің Талдырғанда да өздеріңіз көріп отырсыздар ғой. Ана Қараталдың ар жағында жұқпалы аурухана салынып жатыр жаңадан. Ол 40 күнде бітеу керек. Сонымен қатар барлық ауруханаларға желдету станциялар салынып жатыр. Өздері әр палатаға тартылады сол желдету жүйесі, әмбе ауылдық жерге мына кислородты толтырып әкететін сол станциядан толтырып әкетеді. Басқа да мына қорғаныш киімдерін сатып алу шараларын, дәрі-дәрмекті сатып алу, енді өзіміз көрдік қой, дәрі-дәрмекте де қандай проблемалар болды, дефицит болды. Сондай шаралар, жүйелі шаралар көп деген жүргізіп жатыр. Мына әкімшіліктен де естіп жатсыздар ғой. Стабилизационный фондқа 500-ден астам миллион ақша құрылды. Одан да көп қарастырылып жатыр. Мына енді күнделікті қазір медициналық қызметкерлермен барлығымен күнделікті онлайн семинарлар жүріп жатыр. Мына бүгінде мен жаңа ғана шықтық. Күнделікті әлем ішінде басқа мемлекеттермен осындай тәжірибе алмасу семинарлар жүріп жатыр. Ол жерде емдеу әдісі де, анықтау әдісі де, басқа адамдарды оқшаулау әдісі, сондай сауындай шаралардың бәрі қазір күнделікті өтіп жатыр. Енді әр мемлекеттің осы күрес жолында өзінің бір модельдері болды ғой. Сол тәжірибемен бір-бірімен бөлісіп жатыр елдер. Түсінікті, дайындық жұмыстары жүріп жатыр дейсіз ғой. Асхат Сәкенұлы, WhatsApp желісіне тағы да бір сұрақ келіп түскен екен, той томалаққа қатысты. Айтыңыздаршы, алдағы уақытта нақты қай уақытқа рұқсат беруі мүмкін? Ең болмағанда 4 сағатқа дейді. Үйлену тойына ғана рұқсат беруге бола ма дейді? Енді оған мен тағы да айтып кетемін. Оған мемлекеттік комиссия шешім шығарады. Сол кезде ғана құжат ретінде ол мына қаулыда көрсетіледі. Әзірге қай уақытта рұқсат берілетіні туралы да жоқ. Ешқандай мәлімет жоқ. Оны қарастырылған да жоқ. Оны неге десеңіздер, мына барлық қызметкерлер, үкімет, президенттен бастап елге ең бірінші қажеттілік нәрсені ғана рұқсат берейін деп жатыр да. Енді той өткізу жері енді ондай қатты қажеттілікті талап етпейді ғой. Сондықтан енді кезең-кезеңмен қарастырады. Әзірге ол жоқ дейсіз ғой. Асхат Сәкенұлы, енді хабарымыздың аяқталуына да саналы секундтар қалған екен. Осы шектеу шараларына қатысты айтылмай қалды деген мәселе болса, сөз өзіңізде, сонымен хабарымыз түйіндейік. Мына енді мен адамдарға, мына бизнеске де бәріне де айтатыным, көп ауыр нәрседен қазір өтіп жатырмыз ғой. Ол біз барлығымыз түсінеміз. Бизнесқа өте ауыр болып жатыр. Мына жабық объектілердің бәрі сауда саттық жоқ. Енді түсініспеушілікпен қарауға мен сұраймын барлықтарынан. Бұның барлығы біз бәріміз жабылып осы індетті тоқтату ары қарай жалғаспауына жұмыс жасаудамыз. Міне бақ өкілдері де бар, сіздерден де көп деген бізге көмек бар. Басқа да елдер мына ауруханаға тамаққа келе жәрдем береді. Көп енді ол көрсетіп жатсыздар ғой. Барлығымыз осы ел біз біргеміз дегендей, осы барлығымыз жабылып осыны тоқтатсақ, сол кезде ғана түсініспеушілікпен қарауымыз керек. Бәрі өз қолымызда дейсіз ғой. Асхат Сәкенұлы, бізге хабарласқан көрермен бар екен. Байланысқа қосайық, тыңдап алайық.
Қайырлы кеш. Сәлеметсіздер. Сәлеметсіз бе? Мен мына Еңбек ауылынан қаланың қасында 6 шақырым жерде тұрамыз. Бізде шағын больница бар. Соған тоже көмек көрсетсе тегін келіп жатқандардан маска, дәрі жағынан басқа да бізге мына птица фабрика дейді, солар келеді, жастар ауылынан келеді. Ешқандай көмек сондай біз көре алмай отырмыз. Соны жазып бізді қосып қойсаңыздар осы больницаны. Жақсы, оны түсінікті ғой, деймін? Иә, үкім ана жергілікті әкімшілікке де мына денсаулық сақтау мекемесіне де айтамыз өзіміз. Түсінікті. WhatsApp желісіне келген тағы бір сұрақты оқып берейін. Футбол қашан басталады дейді. Балалар, жасөспірімдер футбол қашан басталады дейді. Осыған жауап беріңіз. Енді футбол және мынандай топтық ойындар олар енді бір-екі аптадан кейін қарастырылады. Қазірге енді біз бәріміз түсінеміз ғой. Ол жерде мысалы 20-30 балалар ойнайды. Ол жерде ойнаған кезде ол масканы кие алмайды. Және олар бір-бірімен тығыз ойнайды ғой. Сол кезде арасында біреу ауру болса, енді ол қауіп болады. Әзірше футболға тыйым. Сондықтан әзірге рұқсат жоқ дейсіз ғой. Асхат Сәкенұлы, уақытыңызды бөліп сұхбат бергеніңізге рахмет. Амандықта жүздескенше. Қадірлі көрермен, осымен эфиріміз тәмам. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.